ерекше білім алуды қажет ететін оқушылар үшін қолайлы орта туғызу, олардың кедергісіз білім алуына қолдау жасау мақсатында Қазақстан Республикасы үкіметінің нөмірі 499 қаулысын және Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің нөмірі 500 бұйрығын басшылыққа ала отырып, 2014 оқу жылынан бастап қаламыздағы нөмірі 264 мектеп-лицейінде инклюзивті білім беру, яғни оқушыларды кіріктіре отырып инклюзивті қолдау арқылы оқыту жолға қойылған болатын. Бүгінгі таңда 23 оқушы нөмірі 264 мектеп-лицейінің 1-4 сыныптарында инклюзивті кіріктірілген сыныптарда білім алып жатыр. Облыстық білім басқармасы өрлеу біліктілік арттыру институтының мамандары және нөмірі 264 мектеп-лицейінің мамандары, арнайы мамандар бірлескен осындай үлкен ауқымды шарада үнемі қолдауды біз осы басқарма мамандарынан, біліктілік арттыру институтының мамандарынан қолдауды алып отырамыз. Әдістемелік тәжірибелер бұған дейін де бүгінгі семинардан бөлек 2016 оқу жылында, 2015 оқу жылдарында көшпелі осындай әдістемелік семинарлар өткізілген болатын. Бұлардың семинарларын өткізу мақсатының өзі осы инклюзивті білім алатын оқушыларға педагогика, психологиялық тұрғыдан түрлі технологияларды пайдалана отырып, осы балаларды жақсы деңгейге жеткізу, осы балалардың сапалы білім алуына қолжетімді жағдай жасау, бұл біздің басты мақсаттарымыздың бірі болып саналады. Осы мақсаттарды орындау барысында нөмірі 264 мектеп-лицейінде кіріктірілген сыныптың бастауыш білім беру мамандарымен қатар логопед, психолог, дефектолог, арнайы терапевт, дәрігер, медбике, олардың барлығы бірлесе жұмыс жасайды. Мектепте мектепшілік педагогикалық психология консилиум жолға қойылған. Консилиум мүшелері жылына 5 мәжіліс жасап, осы балаларды қажетінше ата-аналарымен бірге бірлесе отырып, арнайы мамандардың тұжырымдамасына сәйкес осы балалардың қалыпты деңгейде білім алуына, ешқандай кедергісіз сапалы білімге болашақта қол жеткізуіне ықпал етеді.